Спорт әлемінен ақпар. Денсаулық сақтау саласының ардагерлері Сағымбай Құлсартов пен Әділ Ислеуовті еске алуға арналған медицина қызметкерлерінің 56-шы спартакиадасы өтті. Дәстүрлі шарада сөз алғандар әрдайым қарапайымдылығымен, кішіпейілділігімен, адамгершілігімен ерекшеленген қос тұлға туралы естеліктер айтып, жарысқа қатысушыларға сәттілік тіледі. Мұнан кейін медицина қызметкерлерінен 27 команда жасақталып, олар арқан тартудан сынға түсті. Нәтижесінде тыңғылықты дайындықпен келген Қазалы аудандық көпбейінді орталық аурухана ұжымына тең келер ешкім болмады. Ал екінші орынды облыстық жедел жәрдем станциясы иеленсе, облыстық көпбейінді аурухана дәрігерлері үздік үштікті түйіндеді. Жеңімпаздар арнайы алғыс хат және естелік сыйлықтармен марапатталды. Алдағы уақытта командалар шағын футбол, эстафета, ұзындыққа секіру, баскетбол, волейбол, тоғызқұмалақ және үстел теннис сынды спорттың 7 түрінен бақ сынайды. Бұл жерде ұрпақты, сабақтастықты қамтып отырмыз. Ол үлкен кісілердің еңбек еткен адамдарды құрметтеу және екінші жастардың күнделікті психикалық нагрузкаларын азайту үшін дене қимылдарына басқаларға мән беріп, соларды спортқа тартып, бір жарым ай бойы осы спорттық салада жұмыс жасалынып жатыр. Бұл жасалынып атқан іс спартакиадамен аяқталмайды. Басқа да спорттық түрлерінен жыл бойында бірнеше рет өткізіліп тұрады. Біз осы Қызылорда медициналық қалалық орталық емханадан келіп тұрмыз. Біздің жарысқа деген қатысуымыз өте жақсы, көңіл күй өте жақсы. Спартакиада ойындарына жыл сайын қатысып келеміз. Барлық командаларға сәттілік тілейміз.